Бәріне сәлем. Біз қазір Чарли Чарли деген ойынды қайтадан ойнайын деп тұрмыз. Міне, Амиркинс, Арнұр, инстаграмдары описанияда. Е, қалай жағдай? Йо, мистер Прикольчик келген ғой, достар. Алейкум ассалам, как ты, бро? Пойдет. Йо, как раз келдім, брат. Біз видео түсірейін деп жатырмыз. Ассалаумағалейкум. Ничего себе. Жаңалық жоқ, сол ақырындап. Видео. Ассалаумағалейкум. Кем кетті ме? Короче, видео түсірейін деп жатырмыз. Чарли, Чарли білесің ба? Сен түсіріп едің ғой. Иә. Достар, короче, мистер Прикольчиктің каналы описаниеда болады. Ол да түсірген осындай Чарли Чарлиді. Кеттік, видео түсірейік как раз. Так, достар, міне, свечкаларды жағып қойды Арнұр. Бастаймыз қазір осы ойынды. Мен ойнап көргенмін, бірақ мен по приколу ғой, прикол видео ғой. Ал мынау енді серьезный, реально видео болады. Че, қалай ощущениялар жалпы? Көрейік. А? Көрейік. Лайк істей. Лайк. Сен ше, бро, прикольчик. Сен түсіріп едің ғой осындай видео? Ну, бұрында енді кетіріп тастадым енді. Но білмеймін, қарап қарайық ощущение. Көрейік, иә? Ё-моё, қалай жүрсің? Все, енді свет өшіреміз, бастаймыз. Достар, міне, короче, свет өшірдік. Но освещение дополнительно, чтобы сендерге бәрі көріну үшін. Че, енді вот кішкене қорқынышты болды ма? А? Как будто туған күнім сияқты, брат. Сағат қанша болды, бро? Көрсетсеңші. Йо, сағат 2-ге 15 минут қалды. 2-ге 15 минут қалды. Как всегда, менің видеоларым түнгі 2, 3, 4-терде болады. Бастаймыз. Кеттік. Так, бірінші видео. Бұл не үшін? Негізі ритуал жасалу үшін свечка жағып осылай жасалу керек, и сұрақтар қоя бересің уже. Бірінші сұрақ қандай болсын? Осындасың ба? Классика. Ну-ка, давай. Чарли, Чарли. Сен осындасың ба? Так. Тоқта, мынау екінші этаж қазір. Соседтар болуы мүмкін үстінде или астында чытырлатқан. Мына жақта отырып қорқып тұр. Тура ана проходта ма? Короче, біреу бірдеңке келсе, сені бірінші алып кетеді, брат. Так что, қол, давай, удачи тебе. Ладно, ол көршілер болуы мүмкін. Кішкене накаляется. Бір, екі, үш, так. Ну, по сути, базар жоқ енді. Бекер келе сияқты мен. Неғып? Білмеймін, мен білмедім ғой сен видео түсіретініңді. Қорқып тұрсың ба? Че? Нормально? Ничего, нормально ғой. Нормально. Кеттік, бір, екі, үш, так. Чарли, Чарли. Сен осын. Е, қара. Өшіп қалды мына. Батыр өшіп қалды, иә? Өшіп қалды, жігітше. Натуре ма? Иә, Сен өзінен емес пе өзі. сөндірген? Жоқ, мынаны ұрсын екен. Жігітше, мен емес. Қарама қарсы отырып байқамаған. Серьезно, өшіп қалды ма? Мен көзімше өшіп қалдышы. Ёпта, братцы. Е, мынау негізі білесіңдер ма, шын болып қалуы мүмкін бұл. Жігітше айтамын. Брат, қорықпа, отыра бер, болды. Е, брат, Кетпесін қасымызға. Қазір, брат, сен тұрып кетіп қалсаң, бұл сенен қалмай қояды бұл жын. Натуре. Бұл жын сенен қалмай қояды, өйткені сен бітірмей кетіп қаласың. Сен бітіру керексің, болды, до конца ойнау керек. Айтып отыр ғой, бекер. Қазір тұра салса болмай ма? Болмайды қазір тұрасың, брат. Біз уже ойынды бастадық. Ёпты, ал өшіп қалды ғойшы. Каналымды завещание кімге беремін? Маған қалдыра сал, брат, мен өлмейтін шығармын. Жақсы. Е, мынау өшіп қалған болмады енді. Қара, анау қосылып тұр кәдімгідей. Кеттік, сұрақ қояйық. Тез бітірейікші, брат. Чарли, Чарли. Сен осында болсаң, бір знак бер. Е. Үрлеген жоқсыңдар ма? А? Жоқ, Аллах тұр. Жігітше ма? Аллах. Үрлеген жоқсың ба, Амир? Е, за. Е, брат, қорықпа. Жоқ, Брат. еркекше айтамын, өрлеген Қорықпа, жоқ. қорықпа, қорықпа бұл. Ничего, бәрі нормально. Так. Е! Е, бать. Е, свет жақсы болды. Тоқта, жақпа, мынаны аяқтау керек. Е, бать. Дұрыс ұйықтай алмай қаламыз, аяқтау керек Куртка бәрі. киіп алайыншы қате. Е, мынау Бісміллә. Так, мынау. Ладно, мына алып тастаймын. Өшіре салшы онда, адам қорқыта береді. Өшіре салдым, мынау болмайды мына. Мынау болмайды. Мынаны берші телефон. Осы тұра берсін. Осылай тұра берсін. Все, енді мынау өшіп қалса, енді ужас болады, қашу керек болады жігітшеден. Қаяққа? Қашамыз болды мына үйден. Так. Мынаны түзу қояйық. Чарли, Чарли. Сен осында болсаң, бізге көрінесің ба? Я на стол. Анау прям. Қайсы, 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 брат? Тоқта, тоқта. Не ол? Так, брат, сен. Свет жаға салайықшы болса. Жоқ, мына ойынды аяқтамай біз нетпеу керекпіз, кетіп қалмау керекпіз, брат. Так, мен барамын, бро. Ана жақта есік жабылды, шын айт. Есік жабылды ана жақта. Е, жүріңдер менімен бірге, біреулер. Жүр светпен, фонарикпен сен. Фонарикпен, жүр кеттік, әке. Жүр, бар, бар, бар. Енді значит, мына есік жабылды. Мынаны қара, ана біреуді сызған ғой біреу. Қара, біреу қолмен сызыпты ар жағын. Ничего себе. Брат, кіріңдерші. Бісміллә. Ананың астында біреу жатқан жоқ па? Е, қашып кетпеңдер мені тастап. Братцы? Түк жоқ. Ой, бля, артымда біреу тұрған сияқты болды, жігітше айтамын. Ёпта. Отырыңдар, братцы. Так. Кеттік, бастаймыз. Достар, сендердің көбілерің интернеттен қалай ақша тапса болады деген сұрақпен жүресіңдер. Қазір бір тема тұр. Мен досым Пушер өз каналына сол туралы видео салып жатыр. Ол өз каналына ақша табатын ойыннан қалай бір стратегиясымен қалай тез көп ақша көтеруге болатынын көрсетеді. И сол стратегия істеп тұрғанда тез қолданып алыңдар, егер өздеріне керек болса. И ол описанияда болады сол видео. Көріп, сонымен қолдансаңдар болады. Видеоны көре беріңдер енді. Так, шокпын, братцы. Мен үйреніп кеткенмін мындай нәрсеге, бірақ айта алмадым. Ау. Ұйықтай берейінші мен. Ұйықтайсың ба точно? Аяқтамай ұйықтағың келіп тұр ма? Сонный паралич деген не екенін білетін боласың сосын, брат. Сонный параличқа түсесің сосын. Қалай ощущение, брат? Келесі келемін, бля, бақиын түсіретін болсам, бля. Түсірмей ақ қоя береді. Бля, баста қой да, сен Шамир, сен кішкене үйренген шығарсың. Сен де- Е, ана не шығар, өтірік құлап кеткен шығар бір жерде. Көрген жоқсың. Есік жабылды ғой, брат. Есік жабылды ғой, вот именно. Кеттік тағы да не? Нетейік? Сен менімен ойнағың келіп тұр ма деп Ну, сұрақ қалай қояйын ба? аяқтайды енді осы? А? А? Қалай аяқтайды енді? Аяқтаймыз просто қазір свечканы өшіріп, кәдімгідей қағазды жыртып, сөйтіп аяқтау керек. Кеттік. 1, 2, 3. Так, мен емес, басқа біреулерін қойыңдаршы сұрақты. Мен қоймай қояйыншы. Давай. Қоймай қояйыншы. Сен қой, Амир. Сен ба? Мен қоямын. Давай, давай. Мен қойсам кететін шығар енді, қайда. Кетпейді ол, наоборот. Давай. Не деп қояйын так? Сен бізбен ойнағың келіп тұр ма деп қоясың ғой деймін. Чарли, Чарли, сен бізбен ойнағың келіп тұр ма? Бляха-муха. На, ты катушка, ты ебать. Амир, көрші бар, Амир. Көрші бар. Берші, берші, фонарик, берші. Не болды? Не құлады? Бірдеңе құлады ма? А? Бірдеңе құлады ма? Қай жақтан құлады, мына жақтан құлады ғой. Ей, есік ашық тұр ғой, ей, опты. Есік ашық тұр ғой. Есік ашық тұр, мен жауып кеттім, жігітше деп. Иә, есік ашық тұр ана жақта. Серьезно? Қара, ёпта. Жауып кетіп пе едің? Иә, жауып кеттім мен, видеода бар жауып кеткен жерім. Қара, есік ашық тұр, қараңдар. Қараңдар, қараңдар. Жігітше айтам. Көрдің бе? Натуре ма? Видеода бар, жауып кеткен. Свет жақсық не болады? Е, ана штор қозғалды, жігітше. А, штор қозғалды жаңа. Серьезно? Аха. В натуре айттым. В натуре айттым. Жо, жо. Оттамай ақ қояйын, брат. А? Бүйтіп оттамай ақ қояйын енді, өтірік істемей ақ қой. Бля. Естідің ба? Бля, броха, мен ұйықтаймын. Е, жігітше айтам. Е, брат. Ей, өтірік емес, көріп тұрсың ғой, мен емес екен анау. Мен қалай істеймін оны? Мынадан кейін қалай ұйықтайсың, брат? Бро, сен қазір ұйықтай алмайсың, жігітше айтамын саған. Сол ғой, ұйықтап отырмын. Не болды? Не болды, не болды? Кукла деген кино көреміз. А? До конца тұру керек дейсің осыған. Иә, бітіру керек. Кеттік, отырыңдар. Е, мына, а. Отырыңдар, отырыңдар. Кеттік, брат, сен бастайық, бляха, муха. Тез бітірейікші, главное, тез бітіріп обслужить жіберейікші ары қарай. Жоқ, қалай мен? Шын ба екен мынаның бәрі? А? Шын сияқты. Так, Бекер ойнап отыр ғой деймін, брат. аяқтаймыз, болды. Мынау последний сұрақ, кеттік. Жоқ, осы последний емес, давай осыдан кейін тағы да бір сұрақ болды сосын. Қайтамыз. Баха, сен қалай қорықпайсың? Мен үйреніп кеткенмін, брат. Все нормально. Вечно басталған, жүреміз потом қашып. Так, кеттік. Мынау предпоследний сұрақ, осыдан кейін тағы да бір сұрақ болды сосын. Чарли, Чарли, сен бізбен ойнағың келе ма? Ойнағың келе ма дедім, дұрыс. Я, ана, Мынаны, көрме, мынаны, көрме, мынаны. көрме, көрме. Мынау былай тұр, мынау бір қалыпты тұр. Мынау бір қалып тұр, мынау нетіп тұр. Так. Ёб твою мать! Қош, қош тез. Бол, бол, бол. Қашыңдар, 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 заколебал. Бол. Так, так, братцы, үйге кірмейміз. Мына жақта хотя бы адамдар бар, көруге болады. Е, мен футболкамен жүрмін ғой. Мен де футболкамен жүрмін ғой. Так, братцы, братцы, бүйтеміз. Братцы, Зайба бітіріс бітті ғой, болды, иә. Қара, иә, бітті. Анау свечканы өртен кетпесін. Бітіреміз, жігітше, там бітіреміз. Қазір үйге кіреміз де, свет жанып тұр ғой коридорда. Басқа светтер тоже бля. Басқа светтер тоже жағамыз да. Свечканы өшіріп, ана қағазды жырту керек болды. Ойым аяқталды. Анады өшіріп па енді, еба. Кет. Бісміллә. Жалаңаяқ жүрген ғой. Свет өшіп тұр ғой. Свет өшіп қойған. Бисмиллах. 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 Не, светті кім өшіріп қойды? Светті кім өшіріп қойды? Кет, кет. Свет жақшы, свет жақшы, свет жақшы. Свет жақшы. Зарядкасы өшіп бара жатыр камераның өзінен өзі, білмеймін. Полный оған, братцы. Совсем. Так, өшірік, братцы. Так, мына қағазды жырту керек. Жыртсашы. Төрт жағынан жыртшы, брат. Қойшы. Неге? Төрт жағынан жыртшы. Жігітше, жыртыңдаршы. Төрт жағынан, именно төрт жағынан. Енді мышт мышт Менің лақтыра сал. қатысым жоқ. Оған қатысым жоқ, мен жай ғана отыра салдым болды. Отыра салдым болды. Өртеп жіберу керек. Я келдім мен саған, мен не зафиг келдім ғой мен саған. Сен бір сұрақ қойдың, дұрыс па? Жоқ, түк те болмайды, қорықпа. Түк те болмайды, жігітше айтамын. Мынау бітеді қазір. Бұйырса, нормально ұйықтаймыз. Бұйырса. Жігітше айтамын, бұйырса. Жоқ, нормально ұйықтайтын шығармыз, болды. Ритуал қалды. Лақтыра сал онда, болды, керек жоқ. Балконды көресіз бе? А? Балконды көресіз. Балкон дейсің ба? Братцы, балконды кеттік, көреміз. Сен көресіз. Точно ма? Жоқ. Дух шақырып жатқан. Звонит, бля, пиздец. Бітті жатыр кейін звоним, короче, так. В натуре, серьезно айтамын. Что там, кім? Там Ержан. Видео түсіріп жатсыңдар ма, дей ма? Ничего, солай, жігіттер, қалай ощущениялар негізі? Болды, ритуал бітті, қуаныңдар. Қалай ощущениең, қалай, мистер Прикольчик? Точно, точно. Келеді байғұс. Соткамды әкелші. Қалай ощущение? Бля, натуре қорқынышты. Өйтпей ақ қояйықшы ол, келесі шақырмай қойыңызшы. Сенің ощущениең қалай, Арна? Базар жоқ. Бірінші рет па мынандай? Бірінші рет сенбедің ғой маған негізінде ба? Иә, сенбей тұрған, достар, ана өтірік ой қойшы, не керек ондай түсіріп, анау мынау деп. Сенбей тұрды ма, қорқып тұрды ма, білмеймін әйтеуір. Қорыққан жоқпын, сенбедім. Амир, сенің ощущениең қалай? Жаман, бля, вечно үйге бірдеңе шақырып алса, жүріп түнде бірдеңе тықырлап. Сенің ұйқың қалай? Короче, Жалпы ұйқың нормально менде ма? Сондай нәрселер болады, бірақ мен Бақара сүресін қосамын да, қуып жіберемін ондай нәрселерді. Короче, бізде мынандай нәрсе болған Амирмен: үйде шақырып шақырып аламыз бір духтарды, сосын қайтаруға ұмытып кетеміз де, сосын түнде бір бірдеңкелер шықырлайды, сондай нәрселер болады. Бізде сондай болған, айттым ғой мен сендерге, сондай нәрселер болған. Енді сондай болмасын деп тілеген. Ұйықтап жатқанда қылқындырады деп. Иә, мен келді ғой маған қап қара нәрсе. Короче, достар, бәріне рахмет көргендеріне. Сендермен болған мен, мистер Прикольчик, Арнур, Амир. Ладно, спокойной ночи. Барлықтарына сау. Иә, сау болыңдар, достар.